Бүгін Түркістан облысында 1306 түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты. Олар облыстың әр ауданында орналасқан 9 тестілеу пункттерінде сынақтан өтті. Ал Ордабасы ауданының орталығы Темірлан ауылындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мектеп гимназияда 109 түлек тест тапсырды. Тілшіміз Жандос Жұмабек баяндайды. Мектеп бітіруші түлектер үшін емтихан тапсыру үлкен өмірге жасалатын алғашқы қадам. Сондықтан олар бүгін таңғы 7-ден бастап мектеп ауласына жиналды. Жүздерінен қуаныш пен қобалжу байқалады. Қауіпсіздік үшін ара қашықтық сақтап бір-бірден ішке енді. Мұнда санитарлық талаптар қатаң сақталған. Алдымен тестке қатысушылар дезинфекциялау дәлізінен сосын аяқ киімге арналған кілемшеден өтуі тиіс. Антисептикпен қолын залалсыздандырып дене қызуын тексертеді. Метал іздегіш құрылғыдан өткен соң түлектерге жаңа бетперде мен бір реттік қолғап беріледі. Дайындығымыз жақсы. Бұл сынақты сәттілікте, білімде қажет деп ойлаймын. Ұлттық бірыңғай тестілеу деген енді өзіміздің өміріміздегі алғашқы сынақ, сол сынақтан жақсы өтеміз деген үміттеміз, Құдай қаласа. Биылғы түлектерге сәттілік тілеймін. Рахмет осындай адал тест ұйымдастырып жатқандарына, барлықтарына. Қобалжу бар әрине, бірақ барлығы жақсы. Бүгін облыс бойынша 1306 мектеп бітіруші түлек тест тапсырды. Оның 109-ы осы Шоқан Уәлиханов атындағы мектеп гимназиясында. Әр аудиторияға 12 баладан бөлінген. Қауіпсіздік үшін сынақ тапсырушылар мен бақылаушылардан басқа бөгде адамдар кірмейді. Аудиториялардың барлығы бейне бақылау камераларымен жабдықталған. Биылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеуге тыйым салынған затпен кірген түлектерге қолданылатын жаза да күшейтілген. Сондықтан құзырлы орган қызметкерлері барлығын жіті тексереді. Ереже шыққан, ол ережеде мынау жаңағы соткамен дейді, сонымен қатар мынау шпаргалкілермен және де тағы да басқа құралдармен тестке кіруге тыйым салынады. Кіріп ұсталып қалған жағдайда тестке мүлдем кіргізілмейді, акт толтырып тесттен шығарылатын болады. Бұның барлығы алдын алып ескертіліп, ата-аналар қызметіне де, білім басқармаларына, білім бөлімдеріне, аудан қалалық жаңағы ескертілген болатын. 25 тамызға дейін ұлттық бірыңғай тест тапсырған түлектердің бейне бақылау жазбаларына талдау жасалады. Заң бұзушылық анықталған жағдайда ұтып алған білім грантының күші жойылады. Ал Айжан Мұхиддин алғашқылардың бірі болып 3 сағат отырып, сынақты сәтті тапсырып шыққанын айтады. Жақсы, өзіміз апай орындаған тапсырмаларын бәрін дұрыс атқардым деп ойлаймын. Осы ОБТ-да түсіп кетемін деп өзім ата-анам үмітін ақтаймын деп сенемін. Сұрақтар қиын болған жоқ па? Жоқ, оңай болды. Сол өзіміз жаттыққан оқулар келді. Облыс бойынша жалпы 15 ұлттық бірыңғай тестілеу өткізу пункттері бар. Оның біреуі колледж базасында орналасқан, біреуі университет базасында орналасқан, 10-ші мектеп базасында орналасқан. Бүгінгі күні облыс бойынша 9 тестілеу пунктінде тест өтіп жатыр. Облыстағы Шалғай ауылдарда орналасқан оқушыларды тасымалдау ұйымдастырылған. Тасымалдау кезінде де оқушылардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында көлік жүргізушілері де COVID тест мен өткізіліп, барлығы дезинфекцияланды. Жалпы биыл облыс бойынша 24658 оқушы мектеп бітірсе, соның 18500-ге жуығы ұлттық бірыңғай тестілеу сынағын тапсыруға өтініш білдірген. Сынақ тапсырушылар үшін 189 аудитория дайындалып, 63 метал іздегіш құрал орнатылған. Сондай-ақ мемлекеттік комиссия отыратын кабинет пен тест тапсырмалары сақталатын бөлмеге де түгелдей камералар қойылған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.